армысыздар қадірмен жанкерлері Сетанта Пролик киберфутбол чемпионаты одынар жалғасын табуда біз сіздермен кезекті турға жетіп отырмыз және дәл қазіргі сәтте алғашқы матчтарды тамашалайтын боламыз бүгін көретін ойындардың алғашқысы Жәнібек Сәлім Орал Манчестер Сити командасымен алматылық Алмас Қасымжанов Дортмундтың Боруссиясына қарсы кездесу өткізетін болады бұл бір қызықты ойындардың бірі болғалы тұр өйткені екі жігітте нәтижелері жақсы үш турдан кейін жаңағы нәтижелерді көріп өттіңіздер және біз мына бір үлкен клубтар арасындағы бәсекені тамашалайтын боламыз сонымен Манчестер Сити Дортмунд Боруссиясы ойын басталды ал комментаторлар мен Ержан Кошқынбаев және әріптесім Ренат Алтайбаев Всем тем, кто к нам присоединился, говорим здравствуйте, добро пожаловать на четвертый тур нашей замечательной лиги Сетанта Про Лиг, первый национальный киберфутбольный чемпионат. Наблюдаем мы за поединком представителей Уральска и Алматы. Жанибек Салим у нас представляет Манчестер Сити, а Алмаз Касымжанов, соответственно, Боруссию Дортмунд. Что касается турнирных раскладов, то здесь Алмаз занимает четвертое место. Представитель Алматы, который сейчас в атаке. Вот, атака захлебнулась. И, соответственно, Жанибек Салим, занимающий девятое место в турнирной таблице, идет в атаку усилиями Рахима Стерлинга. Передача на Дебрюйна не прошла. Но реактивный Сане здесь подключается вместе с Гюндоганом. Менди. Вновь Дебрюйна. Ждем, когда же первый по-настоящему опасный момент у нас случится в поединке. Сане делает мягкую подачу Дебрюйна. Нужно простреливать. И очень вовремя Вёйгель выбивает мяч. Ну и теперь к результатам третьего тура, конечно же, будем возвращаться. Потому что Жанибек Салим в очень упорной борьбе проиграл Исламу Бакытову со счетом 4-6. И здесь первый гол случается в нашем поединке. Жанибек Салим пропускает Абумиянг. Один из лучших игроков команды, за которую играет Алмаз Касымжанов, распечатывает. Посмотрите, какой выстрел из-за пределов штрафной площадки под перекладину без шансов. Кстати, выиграл Алмаз Касымжанов в третьем туре у Бексултана Тулеметова из Кукшетау со счетом 3-0. Ну и вот сейчас начинает потихоньку уходить в отрыв. Сонымен қадірмен жанкерлер ойын басталды және Алмаз Қасымжановтың командасы Дортмунд Боруссиясын соққан голын көрдік. Ал енді Жәнібек жауап қайтарудың жолын қарастыруда Рахим Стерлингтің көмегімен шабуылдап көрген болатын. Алайда бұл шабуыл соңына дейін жеткен жоқ. Пьер Эмерик Обамиян гол соқты Дортмундтың Боруссиясы үшін, бірақ Алмаз Қасымжанов жақын аралықта бұл габондық шабуылшыдан айырылып қалуы әбден мүмкін, өйткені шынайы футболда Дортмундтық шабуылшы Лондонның арсеналына ауысады деген сыбыс бар. Бұндай жағдай болатын болса, әрине алматылық жігітке қиын болатындығы белгілі. Нури Шахин команданың жаңа шабуылын бастады. Кагава, Вейгель және оң қанат арқылы шабуылдауда Алмаз қазір. Лукаш Пишекке иек артып жатыр, бірақ Гюндоган допты жолда тартып алып кетті және Манчестер Сити командасының шабуылы басталады. Санне алаңда, ал Санне шынайы футболда үлкен жарақат алғандығын жақсы білеміз. Уолкер және Де Брейне оң қанатпен қақпаның алдына шығарылған пас қазір Жезусты ыңғайына келтіре алған жоқ, әйтсе де Жезус. Бірақ бұл жолы артқа пас берді, ал мына бір жерде доп алаңның сыртына кетіп қалғандығын көріп отырсыздар. Иә, міне Пьер Эмерик Обамеянг көз алдарыңызда болған әзірге Дортмундтың Боруссиясы үшін жеңісті голды соғып тұрған ойыншы Вайденфеллер қазір допты ойынға қосатын болады. Алмаз Қасымжановтың еншісінде екі жеңіс бар. Бұл жігіт турнир кестесінде де жоғары орналасуда, ал Жәнібек Сәлім болса бір жеңіс, бір тең нәтиже, бір жеңіліс. Үш турда міне осындай үш түрлі нәтиже көрсетіп отыр. Әрине Манчестер Сити секілді команданы тізгіннен кейін Жәнібек қандай да бір жоғары орындарға таласу керек. Әзірге Жәнібек Сәлімнің жолы болмауда. Бұл жігіт, естеріңізге сала кетейік, Алматыда өткен Сетанта Кап турнирінің финалшысы деп айтуға болады, бірақ ол кезде жеңілген болатын. Қазір қараңыздар, тағы да әдемі шабуыл. Исак бұл жолы өзінде бар
мүмкіндікті пайдалана алған жоқ. У нас больше половина тайма номер один прошла, и представитель Алматы Алмаз Касымжанов довольно грамотно ведет игру. Честно говоря, Жанибек Салим упустил очень хорошую возможность сравнять счет, когда там Жезус не стал бить поворотом, а решил играть в обыгрыш. Соответственно, мяч потерял. Шюрле сейчас с мячом. Дурм. Ну, для алматинских болельщиков пока все складывается удачно. Красиво. Через Шахина. Но вот еще один пас не прошел. Стерлинг. Жезус ошибся. Только что представитель Манчестер Сити Жанибек Салим, когда выдал пас просто в никуда. Шюрле на Шахина. Шахин демонстрирует дриблинг. Вёгель. Абамиянг. И последует совсем скоро удар. Кагава не может никак выйти на ударную позицию, потому что возле него сразу два игрока. Вообще Сити хорошо защищается двумя линиями. Причем и Сане, и Туре, и даже Де Брюйне все участвуют в коллективном прессинге. В отборе. Кагава. Шюрле. Надо забивать. И второй мяч влетает в ворота. Манчестер Сити 0-2. Алматы впереди. Я Хадримен Жанкилер. Казыргана Боруссия командаса тағы бір гол соқты. Және тамаша гол. Бұл Алмаз Қасымжановтың командасының екінші голы. 0-2. Боруссия Дортмунд. Сырт алаңда ойнап жатқанда қарамастан Манчестер Сити командасын 0-2 есебімен жеңіп жатқандығын айта кетуіміз керек. Мұнымен Алмаз өзіне өте жақсы жағдай жасап алды. Ал өздеріңіз көріп отырғандай Шюрленің орындауындағы гол. Шюрле бұл жерде голды тойлатуыда ерекше болғандығын айта кетуіміз керек. Пеп Гвардиоланың ашуында шек жоқ. Әрине оның командасы бұлайша дарынсыз жағдайда ұтылмауы керек. Бірақ міне 37 минутта біз көріп отырғандай есеп 0-2. Если Алмаз Касымжанов сегодня выиграет свой поединок, то он станет лидером турнирной таблицы. У него сейчас 7 очков после 3 туров. И, соответственно, будет у него 10. Но для этого нужно выиграть. Де Брюйне, удар. И надо добивать Сане. Сане делает счет 1-2. Там Де Брюйне попал в крестовину. И отскок очень вовремя подкараулил реактивный Лерой Сане. Давайте смотреть. Передача от Жезуса. Удар. И здесь, конечно, добавочка. Но уже преимущество Алмаза не выглядит таким стопроцентным, потому что в раздевалку гол практически на последних минутах тайма номер один. И это очень хороший знак для Жанибека, который может сейчас спокойно доводить дело до перерыва и уже во втором тайме стараться сравнять счет, может быть, даже выйти вперед. Пишчек. Видим, что Алмаз больше владеет мячом. И это называется тянуть время в атаке. Не давать сопернику, который, как мы видим, любит быстрые атаки. Быстрые контрвыпады. Винсан Компании. Через Минди, но все-таки тоже не рискует Жанибек Салим. 3 добавленных минуты у нас. Доре. Кайл Уокер. Быстроногий Стерлинг. Вновь на Уокера. Уокера очень хорошо опекают. Но он разворачивается, сохраняет мяч на Де Брюйне. Де Брюйне на Стерлинга. Стерлинг. Вновь на бельгийца. Уокер. Сане с мячом. Гюндоган. Гюндоган мяч едва не потерял. Ну и должен случиться удар. Жезус. И все. Свисток об окончании тайма номер один. Небольшой перерыв у нас.
Қадырмен жанкерлер Манчестер Сити мен Дортмундтың Боруссия сарасындағы кездесу. Жәнібек Сәлім мен Алмас Қасымжанов. Есеп 1-2. Әзірге Алмас Қасымжановтың германиялық командасы жеңіске жетуде. Ал бізге Пеп Гвардиоланы жиі назарға ұсынып жатыр. Өйткені Пеп Гвардиоланың түр әлпетін көру бізге де қызық. Оның командасы ұтылып жатыр ғой. Бенджамин Менди. Санэ арқылы ойнауда. Санэ бірінші голдың авторы. Манчестер Сити командасының қазір сол қанатпен әдемі келді. Бірақ айбаланға тұтпас шығаратын мүмкіндік таппады. Бұл Жәнібектің шабуылы. Гюндаган, Яя Туре, Стерлинг. Тағы да Яя Туре. Және Туренің бұл жолғы пасы өтпей қалды. Ал қазір Дортмундтың Боруссиясы жылдам қарымта шабуылға шыға қойған жоқ. Загаду арқылы ойнауда қорғаныс шебінде. Өйткені дәл қазіргі сәтте шындығында да Алмасқа ешқайда соғудың қажеті шамалы. Өйткені асығамын деп қарсыластан гол жіберіп алуы мүмкін ғой. Сондықтан ол қазір қорған сарқылы сонда қатаң ойынға көшкен секілді. Исак алдыға Шүрліге пас. Уолкерді алдап кете алмады. Шүрлі және Сане. Бенджамин Менди. Осылайша Жәнібек қазір барынша шабуылға шығудың жолын қарастырып жүрақ. Бірақ ондай қолынан келер емес. Әзірге өз ойын алаңынан шыға алмауда. Продолжаем смотреть вторую половину поединка Манчестер Сити Дортмунд. Еще раз напомню, что у нас представители Уральска и Алматы сражаются. Жәнібек Сәлім представляет Уральск Манчестер Сити. И Алмас Қасымжанов, Боруссия Дортмунд, Алматы. Менди, Гюндаган, напрашивается пас в центр. Здесь Туре на Стерлинга. Короткий пас. Как не удается Стерлингу выйти на ударную позицию. Сейчас можно пробить, но уже момент упущен. Вёгель помог команде. Кагава на Пищика. Хороший проход Шюрля. Будет смещаться в центр. Выдавать передачу. Передача не очень хорошая. Понятно, что это был пас на ход, но довольно сильный. Менди отрабатывает, сохраняет мяч. Гюндаган. Что интересно, оба наших киберспортсмена действуют часто за счет короткого паса. Дурм, не торопясь, оберегая счет. Время работает сейчас на Боруссию Дортмунд. Еще раз напомню, что для представителя Алматы, для Алмаса Қасымжанова сейчас на кону 3 очка и лидерство. Пусть и временное, но все-таки он выйдет на первое место в турнирной таблице. Неплохой заброс. Стерлинг догоняет мяч. Уокер, Туре, Де Брюйне. Стерлинг. Хороший пас, но вот удар не очень сильно вышел, потому что Де Брюйне далековато находился от ворот. Вайтенфеллер тут же пытается начать атаку. Молодой Александр Исак сделал передачу на Абамиянга. Абамиянг не расстается с мячом. Зарабатывает в итоге угловой. Хороший исход этой атаки. Я қазір Мурич допты қолына ала білді. Айтпеген жағдайда тағы бір қауіпті шабуыл орын алатын еді, өздеріңіз көріп отырғандай. Я екінші таймда ойын теңескен секілді. Жәнібек бірінші таймның соңына таман бір гол соққандығы жақсы болды. Осының арқасында қазір біз әлі де ойын интригасының түсіп тұрғандығын көріп отырмыз. Өйткені мұндай жағдайда біз әлі де Алмас Қасымжановты жеңімпаз деп айта алмаймыз. Өйткені әрбір сәтте гол соғылып кетуі мүмкін. Қайқақ баға болмасын. Дурм қазір доппен Обамиянг, Шахин және Вайгель арқылы доп қазір оң қанаттағы Лукаш Пищекке жетті. Пищек алдында ойыншы санын алдап ары қарай шабуыл жалғастыруда. Вайгель. Иә, қысқа пас өте көп. Осының арқасында біз айбаланға келіп жақындаудың өзі қиын болғандығын көріп отырмыз. Шүрле. Шүрле айналшықтап жүріп Кагаваны тапты. Айбаланға Исак, Пищек. Кімге пас? Исак, арчаға пас. Және бұл жерде Манчестер Сити командасының ойыншылары өте көп болатын. Сондықтан допты жоғалтып алу қаупі жоғары еді. Солай болып шықты да. Обамиянг сол қанатпен шабуылдауда.
Дурм қазір, Эрик Дурм сол қанатта әлі де болса командасының шабуын жалғастыруын жалғастырып жатыр. Бірақ екі команданың да ойыншыларының қазір біз киберфутболшыларды айтып отырмыз. Сонда шеберліктерін көрсетуде қорған шебінде ойнаудағы. Және түптің түбінде қазір Гюндаган Манчестер Ситидің шабуылын алып шыққан еді, алайда оның Жезусқа берген пасы өтпей қалды. Ну что, у нас остается не так много времени до конца. Нужно, конечно же, рисковать представителю Уральска Женебеку Салиму, потому что игру ведет его соперник, который владеет мячом, практически не дает играть сопернику. Вот сейчас хороший момент. Уокер на Стерлинга растягивает строение соперника, но видите, что Алмаз Касымжанов большими силами обороняется. Жезус, Сане. Вот это очень хорошая возможность забить гол, который может решить исход. Субботич, Вегель. Ну, по-моему, уже слишком мало времени остается для представителя Уральска Женебека Салима и для его Манчестер Сити. Алмаз просто не остается с мячом. По правилу, пока мяч у нас, нам не забьют. Субботич. Пищек. Перехват от Менди. Де Брюйне пас пяткой. Стерлинг, Туре. Стерлинг неудобно. Кто нанесет удар? До Верного, конечно же. Пытается разыграть Женебек Салим. Ошибается в итоге. Ну все, можно поздравлять Алмаза Касымжанова с очень непростой, но очень нужной победой. 3 очка. И, как я уже говорил, лидерство в турнирной таблице достается представителю Алматы. Дәл солай Алмаз Қасымжановты біз кезекті жеңісімен құттықтаймыз. Бұл оның үшінші жеңісі. Алмаз шындығында да бұл чемпионаттағы фавориттердің бірі екендігін анықтады. Өте тартысты, өте қызықты, шиеленісті деңгейлері тең екі киберспортшылар арасындағы кездесуді тамашаладық. Сондықтан гол да аз болды. Бірінші таймда голдар соғылды, ал бізде қазір матч аяқталды. Алда тағы бір ойындар күтіп тұр сіздерді. The one we've all been waiting for. Here we go.